Сен көздеріңе қарашы, әртекті, түрлі түсті, әрқайсысы бірегей, ал олардың әрқайсысын жаратқан менмін. Мен бәрін жараттым, бүкіл әлемді және сені. Мен саған өзіңе ғана тән қасиет бердім. Мен сені таза етіп жараттым. Күрделі және әр күні мен саған өмір беремін. Мен сені сүйемін. Алайда бір нәрсе орын алды. Сен мені алдадың. Сен маған сенім артпадың. Сен күнә жасадың. Сен өзіңді менен ажыратып алдың. Алайда сен әлі де тірі болғандықтан, сен бая өлудесің. Сөйтіп, сен басқа нәрселер іздедің. Кеудеңдегі бос қуысты толтыруға тырыстың. Алайда бәрі жарамсыз. Бұлардың бәрі сені тезірек өлтіреді. Әрі олар біздің жігімізді ажыратады. Сен не іздеп жүрсің? Мен сенің өлгеніңді қаламаймын. Мен сені жараттым, құрып кету үшін емес, қайта мені танысын деп. Сөйтіп, мен сендер сияқты болдым, биязы жаратылыс. Мен азғырылдым, бірақ күнә жасамадым. Мен сені құтқару үшін келдім. Сенің күнәларың соншама көп, күнәларыңның құны төлену үшін біреу өлуі тиіс. Сен, әлде мен. Сөйтіп, мен сенің күнәңді қабылдап, өз өмірімді сенің өмірің үшін саттым да, мен құрбан болдым сенің орныңа. Өйткені мен сені сүйемін. Сосын мен өлімнен тірілдім. Мен жолмын, шындықмын, мәңгілік өмірмін. Мен Исамын. Мен сені соттау үшін емес, сені өмірге қайтару үшін келдім. Маған арқа сүйе. Мен сені кешіріп, саған мәңгілік өмір сыйлаймын. Мен сені сүйемін. Және мен осының бәрін сенімен байланыста болу үшін жасадым. Сен менің арқамнан ересің бе?